Менің балам қаншаға толды? 2-ге. Эй, арстаным. Менің екінші балапаным не істеп жатыр екен? Қашан шығасың жарыққа? Міне, бұл мен. Арай Асқар қызы. Осылайша біздің өмір бақыттары көңілді болып жалғаса берді. Саған. Ол кім? Жұмыстан қой. Бір жерге барып отырайық. Алло. Алло, кешім, қайдасың? Я. Тыныштық па, не болып қалды? Жоға, неге ұмытайын? Қашан келесіз? Біраздан соң барам. Кім ол звондаған? Жұмыстағылар ғой. Осындай уақытта ма? Иә, комиссия келіп қапты. Шыныңды айтшы, сен осы үйленгенсің ба? Жаным, үйленсем үйде отырмайын ба? Басым қатып кетті. Балаларыма қалай айтарымды білмей жүрмін. Балаларың қайда? Әзірше анасының жанында. Қазір, бір минут. Ау жаным. Сен қайдасың? Жұмыстамын. Орталық ауруханаға тез келші. Не бол? Жаным, тыныштық па? Тыныштық емес. Қайда екен өзің білесің. Сен не аптырсың мұнда? Тұруға болмай ма? Саған бір нәрсе болған шығар деп ойымдадым ғой. Сен мен емес. Мына жақты ойымдасаңшы. Таңда Асқар. Мен. Или мыналар. Шақырдыңыз ба? Жұмысқа мен шақырмасам келмейтін болыпсың ғой. Кешіріңіз. Бұл саған қалаған уақытында келіп кететін демалыс орын емес. Енді қайталанбайды. Әрине қайталанбайды. Арызыңды жазып, жұмыстан кете бер. Асқар, не деп кеттің сен? Екі балаң бола тұра, менің жігітіммін дейсің бе? Сәния. Короче, мазалама мен. Сен не айтып тұрсың? Асқар, мен сен жай ғана пайдаландым. Неге түсінгің келмейді? Болды. Басым ауырып тұр. Бар ма бірдеңе? Бар ғой. Қазір құйып берем. Міне. Что? Ағасы. Ағасы, берші тағы 150 теңге. Ағасы. Әу. Әу. Түсінбеймін осы сендерді. Ішіп жүре бергенше барып жұмыс істемейсіңдер ма? Әй. Жалқы ма не? Қалай жалқы ма? Арай, сен отыра бер, мен қазір. Берші енді, бауырым. Берші. Бауырым. Бауырым, демалшы. 150 теңге. Бізді мазалай бермей. Қарындас, бер. Түзілі түнге бер. Әке. Жетпей, тұрады. Әке? Тұра тұр. Арай, сен қателесіп тұрған жоқсың ба? Әке. Сен кімсің? Мен Араймын ғой. Арай?
kızım. Aray. Әкешім, мұндай күйге қалай түскенсің? Қызым, кешірші мені. Деген қол жетпестей көрінетін ерекше сезім екен. Адамдардың көпшілігі бақытты сырттан іздейді. Шындығында ол өзіңнен табылады. Барыңды бағаласаң ғана бақыттысың. Жаныңдағылардан жырақтап жақсылыққа жетпесің анық. Бағыңды сырттан іздеп тасынба. Бақытың қасыңда.